Қайырлы күн достар, мен сіздермен бүгін үй жағдайында дайындалатын ең жұмсақ лепешканың рецептісімен бөлісетін боламын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ол үшін бізге 1 стақан жылы сүтке 1 стақан жылы суды құю қажет. 2 шай қасық тұз салып, 1 ас қасық шекер саламыз. Дрожь салып, жақсылап араластырып аламыз. Ал енді 500 граммдай ұнымызды дайындап, осы сүт қосылған суға араластырып қамыр елейтін боламыз. Ұнды міндетті түрде осында елегіш арқылы өткізген дұрыс. Себебі қамырымыздың жақсы көтерілуіне және нанның жұмсақ болуына тікелей әсерін тигізеді. Ұнды жақсылап илеп болған соң, осы қамырымыздың үстіне жарты стақан май құятын боламыз. Май құйылған қамырды тағы да илеуін қандырып, илейміз. Қолымызға жабыспағанша илеуді жалғастырамыз. Қамырымыз дайын. Ыдысымыздың бетін жауып, жарты сағатқа көтерілуге қойып қоямыз. Менде жарты сағат өтті. Қамырымыз 2-3 есеге дейін көтерілу қажет. Енді нан пісіретін формамыз дайындап, жақсылап майлап аламыз. Қамырымызды осындай кішкентай бөліктерге бөліп, дөңгелетіп алу қажет. Менің формама 2 нан сыяды. Дөңгелек етіп дайындап алған қамырымыздың ортасын жұқартып, шетке қарай созу қажет. Лепешканың формасына келтіреміз. Және шет-шетін осындай пышақтың көмегімен 5-6 жерінен кескендеріңіз дұрыс. Лепешкамыздың ортасын шанышқының көмегімен осылай тесіп аламыз. Бетіне жұмыртқаны жағып, өз қалауларыңыз бойынша кунжут немесе мак себуге болады. Қызып тұрған пешке 270 градуста 8-10 минутта пісіріп аламыз. Сонымен мақтадай жұмсақ лепешкамыз дайын. Өте ерекше дәмді болып шығады. Тура осы рецептпен дайындап көрсеңіз, магазиннен лепешка сатып алуды ұмытасыз. Видеом ұнаса лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Әлі де түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Ас болсын. Келесі кездескенше достар.